Армыстар. Азыр амандасып, саулык сурасып алайык. Одан кийин ага осы бүгүнгө бизде Алаш жобасы деген арнайы осы жобанын аясында бүгүн осы Алаш кайраткерлердин соңго туяк деп өзүңүз атап дарыптап жүргөн былтыр гана Эр Казак атты үлкөн китабыңыз, эңбегиңиз жарык көргөн сонун аясында осы Алаш кайраткерлер аясында аз кем сиз менен осы Zoom аркылуу сухбат курсак деп отурмуз ага. Убактыбыз санаулуу, бул жерден де баары убакыт менен жарты сааттан астам убакыттан кийин бул Zoom'нун өзү автомат түрдө сиз менен бизди коштоштурат. Сондуктан уруксат болсо, ар минутубуз, ар секундубуз баалуу, кадырлуу. Бир мерте осы урматтуу кошулуучу әріптестер мен, тыңдармандар мен, көрермендер мен баршасы мен амандык саулык сурасып алайык. Бүгүнгө осы Алаш жобасы аясында Казакстандын урматтуу журналисти, халкаралык Алаш сыйлыгынын ээгери, осы 10-10 астам 10 чакты деректи китептердин үлкен эңбектердин автору бүгүн Дәүлет Сесенов агабыз менен осы Алаш жобасы аясында аз кем сухбат курсак деп отурмуз. Ага, сол такырып Алаш жобасы, онун үстүнө Эр Казак, осы Эр Казак деген сиздин осы эңбегиңиз жайлы, Эр Казак деген китептин такырыбынын өзү жай эмес ага. Эр Казак деген бир ауыз сөздө осы Алаш кайраткерлеринин соңку туягынын бири Кайым Мухаметкан уулунун кезиндеги Казактын алгачкы әнуранды алгачкы кийимдеги сол Эр Казак сөзү менен туспа тус деп эсептеп отурмун ага, солай го дейм. Солай, солай. Сол осы бүгүнкү такырыпка байланыштуу, Эр Казакка байланыштуу осу сиз менен сухбатыбызды баштасак. Кадырлы семейлик жерлестер, эң алдымен баары баршаңыз менен амандашып алайык. Барымысыздар, барымысыздар. Сиздер мен биздер Семейдеги Абай атындагы Әмбебап облыстык китапкананын момундук болуу менен онлайн форматта жүздөшүп отурмуз. Жаңы айтылгандай, Алаш жобасында Эр Казак деген такырыпта өтөтүн бул лекция әңгүмөбүздө көрүнүктүү Абай таануучу ғалым, мемлекеттик сыйлыктын лауреаты, улагатты устаз, күнү кече жарты ғасыр бәрімізден тыңдап өскен әнұранымыздың авторы сөзін жазған Кайым Мухаметкан сынды абыздың өнегелі өмірі мен қайраткер азаматтық болмысы туралы әңгіме қозғасақ дейміз. Осы орайда сәл сегініш жасағанды дұрыс па деймін. Бұрынғы жылы Хакім Абайдың 175 жылдық тойы аталып өтілгені баршамызға мәлім. Ал енді мына бір сәйкестікке қараңыз. Дәл осы жылы Қайым ақсақалдың әкесі Мұхаметхан Сейітқұловтың туғанына 150 жыл толып жатты. Әңгімені сол екі мерекеден бастасақ деймін, өйткені мына Абайдың әкесі Мұхаметханның үйі сол Абайдан бастап, Абайдың айналасы Шәкәрім, одан бергіден Мұқаңдардың әуезовтің, Алаш жарыстарының, ана жаңағы Мұхаметханның үйі, Тінібай мешітінің жанында көк шатырлы үйі сол арыстардың құтты мекені болған. Алаш, мына Мұхаметхан ақсақал өз заманының зиялы, өзі мына дін қайраткері ғана емес, көз ашық зиялы адам болған. Сол жаңа аталған үйде өзінің кітапханасы болған. Сол кітапханада орыс, татар, қазақ тіліндегі мерзімдік баспасөз материалдарымен бірге кітаптар мол болған және ол осы кітапхананың есігі, осы үйдің есігі әрбір оқырманға ашық болған. Ал енді мына жаңа айттық, сол көк шатырлы үйге 17-ші жылы жаңа төңкеріс болған кезде Алаш арыстары бас қосқан, Әлихан бастап, Ақын бастап, Міржақып бар, оның ішінде Сұлтан Махмұт бар.
Алаш үкмөтүнүн жобасы осы үйдө талкаланып чыкталган. О көздө жаңа кайым аксакалдын элди-элди гана тай-тай басып жүргөн кез экен дейт. Сонда ұлт-ұстаз атанған Ахмет Байтұрсыновтың айтатыны бар. Кейін заманнан заман өткенде барымыздың есімімізді жаңғыртатын осы бала болады деп. Бұл енді бір аса сәуегейлік мен әулиелік мен айтылған сөз бе дейміз. Кейінде жаңағы кімнің әкесі Мұхаметханның баласына да сен Алаш арыстарының тізесінде отырып өстің, сенің жаман болуға қақың жоқ дейтіні де бар. Енді жаңа айттық, осы үйде шәкәрім, қайым ақсақалдың шәкірті болды. Шәкәрім ақсақал қажылыққа барып келгеннен кейін біздің үйге тоқтапты дейтін. Мына енді шәкәрім бәрі жағынан тек өлең жырға жаңағы жазушылық қақындыққа ғана емес, бәрі жағынан жан-жақты болған адам. Дін мәселесінде де. Тіпті өз киімін өзі тігіп алатын болған екен дейді қайым ақсақал. Содан үйде қонып жатып, қазақ сапардан алғаннан кейін, көшеге шығып кеткен екен, анау ерекше киімді бәрін өзі тігіп алады. Ерекше киінген адамды полицейлер көшеде тоқтатып, ұстап апарып, қамап тастап, бұл кім деп жаңа анықтағанша. Содан осы бертінге дейін жалғыз сақталған суретке ол кезде, бұл енді қайым ақсақал ол кезде жоқ, біздің үйде түскен екен дейді жаңа суретке. Енді сол Мұхаметхан ақсақал туралы сөз қозғап жатырмыз ғой. Бұл кісі жаңағы кітапханасы болды дедік. Сонымен бірге бұл кісі азды көпті өзінің жиған терген байлығы мынау Семейдің түбінде Көкентау, Семейтау деген өңір бар. Енді Семейтау дейтін болса кейде бір әңгіме шығып жатады. Семей деген Семипалатинский деген сөзден шықты екен дейді. Бұл енді түбірімен қате сөз. Ең бірінші тау пайда бола ма, қала пайда бола ма. Семей дегеніңіз көне түркі тілінде қасиетті мекен деген ұғымды білдіреді. Міне сол Көкентауда туған бұл қайымның ақсақалдың әкелері. Содан қалаға көшіп кеп, бір жағы оқумен оқып, тоқып, екінші жағынан жаңағы кәсіпкерлікпен айналысып, өзінің басына артылып жататын байлыққа да ие болған, бірақ басқа байлар сияқты соны асына басып тығып жатпаған. Оның бір айғағы жаңағы Семейде сол кезде сол заманда шыққан Сарыарқа Абай журналдарына демеуші болған. Бұл негізі Абай журналы 14-ші жылы қолға алынған екен дейді. Бірақ сол кезде жаңағы бірінші дүниежүзілік соғыс басталып кетті, аяқсыз қалып қойған. Кейіннен 17-ші жылы жаңа үкімет ауысты төңкеріс болды деді, 18-ші жылы кеңес үкіметі құрылды, сол кезде шығып, бір жылда 10 шақты нөмірі саны шығып, тоқтап қалған. Өйткені мына совет үкіметі, кеңес үкіметі де ішін жиып ала қойған. Бұл Алаш идеясы деген Абай идеясы. Абайдың арман мақсатын алдыға қойған міндетін бірінші кезекте атқаруды Алаш арыстары өздерінің жаңағы бағдарламасы етіп қабылдаған. 37-ші жылы әкесі Мұхаметхан ұсталып түрмеге жабылып қолмұғыл атылып кеткеннен кейін өзі жаңағы Әлиханның құрдасы болған 1870-ші жылы туған. 1937 жылдың аяғында кім атылып кетеді? Қайым Мұхаметхановтың әкесі Мұхаметхан. Келер жылдың 38 жылдың басында Әлиханда Москвада жүрген жерінде тұтқындалып атылған. Одан кейінгі жерде Мұқаңның қайымның тәрбиесімен
Muhan öz kili öz aynasın. O kısı Kaym'ın erkesi Muhammed Hammel'di. O kısının 30 yaş kışı olsa da müzgörümün. Özünün ki 20 yaş kışı Kaym'ın dostları boğun. Kaym da o kısının yaşına karamay senimde seyirge boğun. 20 жасында бұл кісінің қайымның өлеңі шыға жергілікті басылымда. Одан кейінгі жерде әдеби сын мақалалар республикалық басылымдарда да жариялана бастайды. Семейдің мұғалімдері үстінде оқып жүріп, ғылыммен де мұқаңның кеңесімен ғылыммен де айналыса бастайды. 1940 жылы бұл кезде Kayım Aksakal Never 24 yaşta. Son Muqan'ın sebepçi olumun Kazakistan Jazışlarının müşesi olup kaldı. Al endi odan keyingi jerde bu kisinin jañağı Kazakistan Jazışlar Odağının Semey oblysy boyunşa wakil bolup isteytin kizmet isteген кези de var. Al endi osı jerde ayta ketu kerek jäne bir ustazı қазіргі мына ердәулетте айтады халқымыз, атақты палуан Дәулет Тұрлыхановтың атасы Тұрлыхан Қасенов мектептегі ұстазы. Мына өзі өмірдегі ұстазы болса, мектептегі ұстазы Тұрлыхан Қасенов. Осы кісі мұғалім болып, жаңағы қызмет ете жүріп, жаңағы Жазушылар одағына жергілікті ұйымына ол өзі Өскеменнің де Павлодар жағында осы Семейге қараған ғой. Соған жетекшілік етіп жүрген кезде 37 жылдың ұланында ол сөзі атылып кеткен. Енді мына 30-ына дейін Мұқаңның кеңесімен, ақыл кеңесімен бұл кісі талай шаруаны тындырып тастады, жаңа ғылыммен де айналыса бастады. Содан осы 40 жылдан бастап Абай мұражайының іргетасын қаласуға Мұқаңға жәрдемші бола білген адам. Одан кейін бастапқыда студент ретінде қатысты, кейіннен аға ғылыми қызметкері болған. Сөйтіп машинамен кейіннен директор болады. Бұл кезде әлі 30 жасқа келмеген кез. Машинамен жаяу жалпылы бүкіл Шыңғыстау өңірін аралап, сол музейге қажетті экспонаттарды жинаған. Оның сыртында Абай өлеңдерін жинаған. Осы жылдарда Абайдың 30-ға жуық өлеңін айналысқа қосқан адам. Оның сыртында жаңа өлеңмен де драма жазумен де айналысқан. Енді міне 45-ші жылы өздеріңіз білесіздер, естулеріңіз бар. Абайдың алғашқы мерейтойы 100 жылдық аталып өтілді. Сонда үкіметтік комиссияның жауапты хатшысы болып Семейде жатқан Қайым Мұхамедханов тағайындалды. Бұл да жаңа Мұқаңның кеңесімен болған шаруа. 29 жастағы жігітті жаңағындай жауапты жұмысқа, үкіметтік шаруаға жеккен. 47 жылдан бұл кісі Абай мұражайының директоры болады. 4 жыл еңбек істейді. Жаңағы аяғынан қаздыруға көмек жасайды. Сонда мен енді өзім мына егемен Қазақстанның тілшісі болып газетін Семейде сирек қасыра еңбек еттім, Қайым Ақсақалмен жаңа кітапта да бар, талай сұхбаттарымыз. Сонда дейді жаңа неше түрін өрдік қой дейді. Абай мұражайына еңбек ерлерінің жаңағы бақташы, шопандардың сүрет тұру керек деп осыны. Енді ол еңбек ерлерін, еңбек адамын жек көргенде емес, әр нәрсенің өзінің мөлшері болады ғой. Абай мұражайы болғаннан кейін онда Абайдың шығармалары тұру керек. Сонда деді көргенбіз. Осы жылдары бұл кісі жаңағы ғылыммен түгел айналысып, 4 жыл қатарынан Мұқаңның жетекшілігімен Абайдың ақындық мектебі тақырыбында кандидат диссертациясын жазып, 1951 жылдың сәуір айында сәтімен қорғап шығады. Бірақ арада бірақ екі өтпей жатып, неше түрлі мақалалар шығады.
Ol Abay'dan aynalasın derdi otur. Abay'dan aynalasında onganı yok. Ana bol soğan, ana bol da oğan. Dip, onda neyizgi, onda dağın sebebi əvizgü oylas. Bu güzeli diktator Stalin'nin közü türü. Sol jana əviz. Bu jana 45-ci yılı Enran'nın avtor boğanına karanmastan. Bu gözde Muhan memleket silah alıvagan, hele Lenin silah alıvagan, hele böyle şeyler var. Son karanmastan bu özge kası, jana Muhan kayımga, ustazıñdı körsetsen, ayıbın betine jazıp bersen, senin yolun aşılat, degen. Bırak ol, kayım ondayga baratın kisi emes, ustazın satpağın. Sonuçtan 53 yılın ayağında 25 yılga sotталып айдалып карлакка жөнөтүлгөн. Бул жердеги көргөн азабы мен тозагы, мазагы энди ол өзүнчө бир аңгыме. Сонда жаңы түрмөдө биресе ыстык, ыстык неме кыйнайт, биресе суук пен кыйнайт. Еденді баса алмайсың, ала өкет, түрінік тұра, түрінік қасылып тұрасың, қаша тұрасың, бір уақыт есің ауық құлап түсесің, со өзі сүйретіп алып шығады дейді. Соның өзінде бәрі онды шыдап, үш жарым, төрт жылдай түрмеде Карлакта болған. Карлак дегеніміз Қарағанды лагері. Алжир дейді, Ақмола лагері. Қазақ сарыарқасы жаңағы халықтардың түрмесіне айналған ғой. Енді сол ұстазымыз айтады әңгімелесіп отырған кезде сондай азапты көріп шыққан кісі айтады. Түрме дегенің өзі бір академия ғой дейді. Басында түсінбейміз, бұл кісі неге түрмені академия деп отыр. Сөйтсе оның да жөні бар екен. Өйткені анау түрмеге Москвадан, Ленинградтан неше түрлі ақын жазушылар келеді, ғалымдар келеді. Солардан біз дәріс тыңдадық қой. Осында да еске түсет қазақтың сөзі бар ғой. Жақсы ат, жақсы жылқының, жақсы жылқы кермеде, жақсы азамат түрмеде деген. Содан аспа дейсің. Содан шыңдалып шыққан. Содан 54-ші жылдың басында босап шығады. Бірінші кезекте Алматыға кеп, ұстазына сәлем беріп, бағыт-бағдар алып, сөйтіп. Қойтады семейге. Сол кезде оның қайым ақсақалдың жаңағы. Енді ақсақал ол кезде жас қой. Үш бөлмелі үйінің, ол кезде 5-6 баласы болған. Басқа бөлмелерін жаңа мемлекеттік қызметкерге тартып алып беріп, оның қызметкері ме екен, бірақ бөлмеге тыққан. Сонан Фая деген жеңгеміз сол қиындықтың бәрін басынан өткеріп, қайым ақсақалды жоқтатпай, сол өткіліктен де өткіліктен. Содан қайтадан бұл кісінің еңбегін қорғайтыны бұл 59-шы жыл. Осы жылы жаңағы өзінің тақырыбы бойынша қорғап шықты. Негізгі абайтанушы оғанда бұл абайдың өлеңдерінің текстологиясымен айналысқан ғой. Және абайдың маңындағы ақындардың өмірін шығармасын зерттеумен алысты. Сол кезде бұл кісінің кітабы да дайын болады. Қайтадан жазып шығады, жаңағы еңбегін кітабы да дайын болады. Кітабы да басылып шығады сол жылда. Байдың ақын шәкірттері деген емес пе де? Енді Мұқан Әржанды 59-шы жылы бұл кісі кандидаттығын қорғайды. Сталиннің жаңағы заманнан бергі жылмықтың бір пайда бола бастаған кезі. Мұқан Ленинді сыйлық алады. Бірақ арада 2 жылдан кейін Мұқан 61-ші жылы өмірден өтті ғой. Негізі бұл кісіні Мұқан сол 40-шы жылдардың ортасынан бастап Алматыға қызметке шақырған екен. Үйді бәрін шешіп берем деген. Сол кезде жаңағы енді барамын ба деп шығам ба деп отырған кезде шешесі қайтыс болып кетеді. Одан кейін жаңағы Ұлы Отан соғысы басталып кетеді. Сонымен бұл кісі семейде қалып қойған. Әр жағында Мұқан өз өмірінен озып кетті. Бірақ семейде жүріп те жаңағы еңбегін жазды ғой. Енді қайым сынды адамның
Olay alsanız, anandayı akıl teyimiz, akıl bilimi kelegeyi teyimiz diye adamın kazır ekinin birinde ğılım doktor, profesör, akademik boyu atan kezde bu kısı ğılımda korganı dağıldağıdı mağsat tıkan adam. Şimdi osulay, jalgastıra vereyim be? O, jalgastıra vereyim, Dәулет ağa. Jaña айттым ғой, уақытымыз шектеулі, сіздің әңгімеңіз, ақпаратыңыз бәрі өте жақсы. Кетіп не жатыр да, бөлгіміз келмеді. Бізге астынан көрсетіп тұрады уақытымыз деп. Сондықтан енді уақыт шыққан кезде тағы айтам, әрі мен қарай жалғастыра беріңіз. Дәулет аға өте тамаша. Енді бір әлгі жаңа түрмедегіге байланысты бір айта кететін жағдай, бұл кісі жаңа айттық қой, неше түрлі ғұламалармен бірге жатты дедік. Өзіңіз бір академия деген мәні бар екен дедік. Түрмеде жаңағы уайымдап жатпаған бұл кісі, сол кісілерден дәріс алған академиктерден. Оның үстіне өлеңін жазуды, аудармашылықпен айналысуды да жалғастырған. Сол түрмеде 15 күннің ішінде айналдырған, 15 күннің ішінде мына орыстың ерте заманда өмір сүрген, кейінде мына 200 жылдығы тойланды өткен ғасырдың ортасында. Карамзин дегеннің «Бедная Лиза» деген поэмасын 15 күнде аударып шыққан. «Бедная Лиза»ны тақырыбының өзі керемет. Сол маңдай «Лиза» дейді. Басқа өре аударса, «Байқұс Лиза» деп аударама, сол маңдай «Лиза» деген тақырыппен аударып шыққан. Енді түрмеден келгеннен кейінгі жаңағы жұмысын қорғағанын Мұқан жетекшілігімен кандидаттығын қайтадан қайырып алғанын айттық. Ендігі бір айтатын жағдай, Қайым ақсақалдың ұстаздығы жөнінде бір екі ауыз сөз айтып кетпесе болмайды. Бүгін сөзі абайтанушы дедік, гимннің авторы дедік, аудармашы дедік, ақын дедік. Ақын болу ол мың өлең жазу шарт емес. 100 өлең, 10 өлең жазған ақындар бар әлемдік әдебиет тарихында, сол аз ғана шығармалары мен әдебиет тарихында қалған, әлемдік әдебиет тарихында. Ал енді Қайым ақсақал гимннің авторын қалай ақын демейміз? Солай емес пе? Әрине. Енді бұл кісі жаңа ұстазы жөнінде, иә. Бұл кісінің тағы бір қыры лағатты ұстаз. Біз бүгінде Әзілхан Нұршайықов, Кәмен Оразалин сияқты жазушыларды кім білмейді? Ол кісілердің өзі міне 100-ден асып кетті жасы. Сол кісілердің өзі осы Қайым ақсақалдың шәкірті. Алдынан талай ел басқарған азаматтар, министрлер, сенаторлар шыққан. Енді әдебиетші ретінде мына мен айта кетейін енді қысқашаған. Анау Мерғали ағайынды, Мерғали Ибраев пен Төлеген Жанғалиев, Араб Сләмұлы ғылымдағы, Ғарифолла Есімұлы, Тынышбек қазіргі мемлекет сыйлықтың лауреаты, Мұрат Оспанов сияқты, қазір Алматыда тұратын Әбубәкір Қайран, осылардың бәрі Қайым ақсақалдың шәкірті. Ұстаздық бір қыры туралы оны айтпасқа болмайды. Енді бұл кісінің мына еліміз егемендікке қол жеткізгеннен бергі жерде қаншалықты қажырлы қайратпен еңбек еткенін тағы да айтпасқа болмайды. Ол кезде бұл кісінің жасы 70-тің жуан ортасында болатын. Ең алдымен егемен мына Абай тойы 150 жылда тойланды 1995 жылы. Сол кезде бағана сөз ұқып кеттік, бұл кісінің әкесі Абай журналын демеуші болып шығартуға себепші болса, бұл кісі бәлен жылдан кейін қайтадан жаңғырып шығуға себепші болып редакциялық алқаның төрағасы болған Семейде. Сол жылдардан бастап, 92 жылдардан бастап Абай журналы қайта шыға бастады. Соның басқасында болған адам. Екінші Абай тойы оныға мұрындық болып жатқан кезде үкімет тарапынан ұсыныс болып Алматыға қоныс аударып Абайдың жаңағы шығармаларының текстологиясымен жаңадан шыққан кітабының. Сонымен шұғылданды.
Абай энциклопедиясының басығасында болды. Осы еңбектері ескеріліп, 1995 жылы «Ештен кеш жақсы» еңбегі бағаланып, мемлекеттік сыйлық, республикалық мемлекеттік сыйлықтың лауреаты атанған адам. Енді Қайым Ақсақал ұзақ жасады. Қанша қиындықты өлсе де Алла Тағаланың назарында болған адам 88 жасында өмірден озды. Кейінен өмірден озғаннан кейінгі жерде бұл кісіге үлкен құрмет көрсетілді мемлекет тарапынан. Астана мен Семейде көшаттар берілді. 10 томдық кітап шықты. Жаңа мен шәкірттері туралы айттым, мына сол шәкірттерінің қатарында алдынан дәріс оқымаса да Төкен Ибрагимовті, Раулан Сейсенбаевті, Тұрсын Жұртбаевті атай кетуіміз керек. Сол шәкірттерінің Тұрсын Жұртбаев жаңа 10 томдық шығармаларын өзі өмірден өткеннен кейін өз болып шығаруға атсалысты. Енді көше демекші осы орайда мен семейліктерге бір назымызды айтып кеткіміз келеді. Мұхамедхан Сейітқұлов алаш арыстарының үзеңгілес досы болған Әлиханның құрдасы. Сол кісінің атында Қарағандыда көше барды, семей соны ескермей келеміз. Осы мына неге есісінде айтып жатырмын ол қазіргі басшылар. Осыны ескеруіміз керек. Олана анандай кісі болмаса Қайым Ақсақал қайдан келеді дегендей. Дұрыс айтасыз. Ол назыңыз орындағы ол кісі жаңағы Қайым Мұхамедхановтың әкесі Мұхамедхан ағамыз тіпті кезінде Шәкәрім Құдайбердіұлы жаңағы түрмеге түсіп қалғанда кепіл болып кепіл ақы төлеп шығарып алған деректері бар. Әңгіме соны ғой. Енді жаңа сөздің басында айтылып кетті. Осы Абай тойы Хакім Абайдың 175 жылдығы тойланып жатқан кезде мен болған дейін семейде жаңа 25 жыл егемен Қазақстанды істедім дедім. Түрлі тақырыпта кітап, он шақты кітабымыз шықты. Мен мына Тұрсын жас болғанмен бір бас жоғары бізден ақылдасып осы Қайым Ақсақал туралы кітап жазсам қайтеді. Оның алдында менің Шәкәрім туралы кітабым Астана мен Алматыда жарық көрген Шәкәрімнің үстіне жылдында. Деп едім, енді сіз жазбағанда кім жазады? Шәкәрім, Қайым Ақсақалдың шәкірті болдыңыз. Талай мәрте баттастыңыз, оның бәрі егеменде жарияланып жатты. Деп сол кімнің батасын алғаннан кейін мен осыған кірісіп, ол қалай шығады деген менің әйтеуір аруақ қолдайтын шығар, Алла қолдайтын шығар дедім. Айтқандай ақ солай болды. Сол кезде мына Абай әлемі деген кітаппен Семейде кітаптар жоспарланған екен, мен оған үлгермей қалдым. Бір өткен алайын деп тұрғам жоқ. Содан жазуға кеттім. Сізге бұл кітап жаңағы маған кітаптың жазылуына жаңа Тұрсыннан кейін қызы Дина Алматыда тұрады. Материалдармен жаңа қамтамасыз етті. Ал кітап жазылып болғаннан кейін мына өзі сол өзі пандемия басталып кетті. Үйде тапжылмай отырып бір жаманшылықтың бір жақсылығы болады дегендей 6-7 айда жаңағы 400 бетке жуық кітапты жазып шықтық. Оны жаңағы диналарға оқыттық, Тұрсын оқыттық. Содан содан жаңағы мені енді атын не қоямыз деген кезде бұл әдетте Қайым Мұхамедхан деректі кітап не Шәкәрім деп қана тұратын. Мен ойлана келген кезде осы Ерғазақ атын жөн көрдім. Солай шықты, сол дұрыс болды ма дейміз. Қазір осы Ерғазақ Қайымның атының синонимін айналған сияқты. Ерғазақ десе Қайым елітін болды көз алдымызда. Мына Астанадағы Қайым Мұхамедханов атындағы мектепте Ер Қазақ деген оқушыларға арналған журнал шыға бастады. Міне. Енді жаңа Жәнібек шығарып берді үлкен ұлы қазір осы Алматыда тұрады. Одан кейінгі жерде жаңағы былтырғы жылы Абай әлемі сериясы қайтадан жалғасты. Облыстық әкімшілік
Мемлекеттің ұйытқы болу демеушілігімен Астанадағы Фалент кітапханасынан қайта жарық көрді. Бұл кітаптың жарық көруіне осы мүмкіндікті пайдалана отырып, Шәкәрім атындағы Семей университетіне, осы бүгінгі әңгімеге мұрындық болып отырған Абай кітапханасына және мына облыс Қазақстан Жазушылар одағының облыстық филиалы мен Семей қалалық филиалының басшыларына алғысымды білдіремін. Өте жақсы, сапалы шықты. Бірнеше кітап шықты. Оның тұсаукесері болады деген әңгіме болып еді. Былайша болған университетте енді әкімшілік облыстық әкімшілік өткізеді деп тажал күзде қайтадан жалғасып кейінге қалған сияқты. Енді мына осындағы өз ең алдымен ең алғашқы тұсаукесері Алматыдағы Мұқаңның мұражайында, өзінің мұражайында. Оның да енді символикалық мәні зор. Оған осындағы белгілі ғалымдар кеп қатысты. Міне әңгіменің қысқаша мазмұны осы. Енді мына кітапхана ұжымына қайтадан тағы да рахметімді айтамын. Жақсы, жақсы. Қазақ елі барда мұндай алаш. Біз Қайым Мұхаммед қантты алаш арыстарының соңғы тұяғы деп есептейміз, білеміз. Сондай тақырыппен бір сұхбатымыз егеменде жарияланған кезде. Халықымыз бар кезде мұндай арыстардың есімін ұмытылмайды деп аяқтағым келеді. Көріскенше күн жақсы. Мың рахмет. Осындай дидарласып, осыншама дүниені, осыншама мағлұматты, осынша ақпаратты өз аузыңыздан, кітабыңыздан оқып қанық болып жатырмыз, бірақ өз аузыңыздан бір мәрте осы бір тың дерек дүниелермен, ақпаратыңызбен, біліміңізбен осыншамен бөліскеніңізге мың рахмет айтамыз. Көріскенше күн жақсы болсын, ай қуатты болыңыз. Көп рахмет. Тек аман болыңыз. Жақсы күн дидарласып, аман болыңыз. Көп рахмет сізге. Жақсы.